Арма көрермен Астанадан сөйлеп тұрмыз. Қайырлы таң қазақ елі. Эфирде 24KZ таңы әріптесім Марал Байғара. Жарияшы Азамат Әбілқайыр. Сөз басын бір қайрайық. Ойылда жаңа үйлер салынады. Су тасқыннан зардап шеккен тұрғындар үшін 200 жер телімі бөлінді. Балалар сабақтан қалған жоқ. Су басқан өңірлерден көшірілген оқушылар мектепке барып жүр. Судың көбі енді келеді. Қазақстанмен шекаралас Қорған облысында жағдай ушығып барады. Тасқынды бір жыл бұрын болжауға болады. Шығыс Қазақстандық ғалымдар арнаулы карта әзірлеп жатыр. Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқын оразайт мерекесімен құттықтады. Президент өз сөзінде қасиетті Рамазан айында жұрт адамгершілік құндылықтарға баса мән береді. Рухани тазаруға ұмтылады. Мұқтаж жандарға қол ұшын созып, айналасына қайырымдылық көрсетеді деді. Сондай-ақ ата дініміздің адамзатты татулық пен тыныштыққа, қамқорлық пен мейірімділікке, жанашырлық пен жасампаздыққа үндейтінін атап өтті. Мұның барлығы түптеп келгенде бүкіл еліміздің ырысты ынтымағын арттыруға ықпал етеді деді президент. Ол құттықтауында әр шаңыраққа бақ береке және толағай табыс тіледі. Су басқан аймақтарда 88 мыңнан астам адам құтқарылды. Бала саны 30 мыңға жуықтайды. Тағы 7 мыңға жуық тұрғын уақытша баспаналарға орналастырылады деп хабарлады Төтенше жағдайлар министрлігі. Құтқару жұмыстарына 24 мың маман, 3 мың техника мен 10 әуе кемесі жұмылдырылған. Ақтөбе, Қостанай, Қарағанды, Атырау, Ұлытау, Ақмола, Шығыс және Солтүстік Қазақстан облыстарында құтқару жұмыстары жалғасып жатыр. Су басқан өңірлерде 8 миллион текше метр су сорылды, 1 миллион тоннадан астам қапшық пен инертті материал төселген. Зардап шеккен аймақтарға 152 мың келі гуманитарлық көмек жеткізілді. Ақтөбе облысының Ойыл ауданында су тасқынынан зардап шеккен тұрғындарға арнап жаңа үйлер салынады. Бұл үшін инженерлік желі тартылған аумақта 200 жер телімі дайын. Қазір баспана тұрғызатын құрылыс компаниялармен келіссөз жүргізіліп жатыр. Жаңа үйлер негізінен су басқан Қаратал және Екпетал ауылдарының тұрғындарына берілмек. Сонымен жаңа баспаналар аудан орталығының қай жерінен бой көтереді? Тақырыпты өңірдегі тілшіміз Әнуарбек Мырзатайұлы жалғастырады. Су тасқынынан зардап шеккен ойлықтарға арнап жаңа үйлер осы жерден салынатын болады. Бұл аудан орталығының шетіндегі соңғы жылдары пайда бола бастаған шағын аудан. Мұнда баспаналардан өзге 1000 оқушыға арналған мектеп пен 90 балаға арналған балабақшада бой көтереді. Үйлер салынатын аумаққа ауыз су және газ желісі жетіп тұр. Енді жер кепкен соң құрылысты бастау көзделіп отыр. Көп ұзамай жұмыс жүргізетін компания да анықталмақ. Қазір бізде 200-ден астам үй салуға толық мүмкіндігіміз бар. Сондықтан осы жерлерге біздер үкіметтен енді осы 80 квадрат метр деп қазіргі таңда айтып жатырып тұрғындарға әрі сол тұрғын үйлерді осы аймаққа салатын боламыз. Әр тұрғындарға осы 10 шаршы метр деп тұрып қой, 22 миллионға шығып. Мұнда негізінен Қаратал және Екпетал ауылдарының тұрғындарын орналастыру көзделген. Себебі тасқын кезінде екі елді мекендегі үйлердің барлығы дерлік су астында қалған еді. Ал адамдары түгел аудан орталығына эвакуацияланды. Үйіміз суға кетіп қалды. Жалпы Қаратал бойынша 98% суға кетті десе болады. Бір 4 үйме, 5 үйме жаңадан салған фундаменті биік үйлер ғана қалды. Осы районның басынан болса да біздерге үй берсе. Осы жақтан салып берсе келемін мен. Жалпы аудан бойынша 340 үйді су басқан. Бүгін күні соның 49-ы әлі су астында. Ойыл селосының өзіне апаратын тіке жолда қалыпқа келе қойған жоқ. Қазір азық-түлік пен өзге де қажетті заттар әскерилердің қалқымалы көпірі арқылы тасымалданып жатыр. Біздің келу мақсатымыз осы 60 тонналық паром, яғни өткел құрастырып, Қазақстанның түкпір-түкпірінен келе жатқан гуманитарлық көмектерді, төрт түлік малдарды Ойыл өзені арқылы жаға жеткізу табылады. Қазір шамамен 450-дей адам өткізілді, оның ішінде 12 тоннада жүк өткізілді, оның ішінде азық-түлік 6 тонна және басқа заттар 7 тоннадай бар. Тасқыннан келген шығынды анықтау үшін арнайы комиссия жұмыс істеп жатыр. Ал зардап шеккен тұрғындардан бүгінге дейін келтірілген залалды өтеу үшін 286 өтініш қабылданған. Әнуарбек Мырзатайұлы, Айнадин Молдабеков, 24KZ. Ал Қостанай облысындағы ахуал жайында төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары Асылбек Садуов айтып береді. Асылбек мырза, амансыз ба? Түннен бері қандай өзгеріс болды? Аймақтағы ахуал жайында айтып берсеңіз. Саламатсыздар, құрметті бұқаралық ақпаратқа қатысушылар. Жалпы енді Қостанай облысы бойынша бүгінгі күнімізге жағдай тұрақты деп айтуға болады. Себебі алғашқы біз енді баяндаған едік, оңтүстіктен келген дала қары, ол жақта енді арқалық, Жангелді, Амангелді ғой. Жеке әрбір адам үйлерінен қоныс аударған, көшіп кеткендер енді қайта өз үйлеріне оралып жатыр. Жалпы енді Қостанай облысы бойынша бізде Тобыл өзені көтерілу себебінен біз енді сол маңайындағы дачный үйлердің маңайындағы Тобыл жаясында үйлерді құтқару жұмыстары атқарылды. Бүгінгі күнімізге айтатын болсақ, Тобыл өзенінің деңгейі су 40 сантиметрге дейін төмендеді. Ол енді өте жақсы бір жетістік. Неге десеңіздер, бізде енді Қаратомар су қоймасы бар, және Верхний Шортанды қоймасы бар, және Желқояр қоймалар, Верхний Тобольск қоймалар, сол қоймалардың толуынан себебінен бізге сондай бір қауіп болған еді, бірақ сол қоймалардың өздерді алғашқы 99% су толу болатын болса, осы күнімізге айтатын болсақ, 92%-ға дейін су төмендеді. Жалпы енді осы күнімізге су астында қалып жатқан үйлер әлі саны 161 үй бар. Оны енді нақтысын айтатын болсақ, жеке кәсіпкерлердің ғимараттары 16 сан, және де жалпы жеке құрам осы күнімізге жұмыс атқарылды. Жалпы 2-3 мыңға жуық қызметте ол төтенше жағдай министрлік қызметкерлері, полиция қызметкерлері және волонтерлар, оның ішінде 400-ден астам техника. Бүгін күнімізге айтатын болсақ, бірінші күннен бастап 9 мыңнан астам адам құтқарылды, оның ішінде 1 800-2 мыңға жуық бала. Уақытша пунктлерде әлі күнге дейін орналастыру адамдар бар, бірақ сейіліп жатыр. 8 мыңнан астам адам өз үйлеріне, өз туыстарына қайта, жаңағы уақытша пунктларынан өз үйлеріне қайтып жатыр. Негізі, бүгінгі күнімізге нақты айтатын болсақ, Қостанай облысы бойынша енді ауа райын күтіп отырмыз, жалпы енді жағдай тұрақты деп айтты. Асылбек мырза, жаңа айттыңыз, 2 қоймадағы су өз деңгейінде дедіңіз, одан қауіп төніп тұрған жоқ дедіңіз. Ал қар еріді ме аймақта, және айтып өттіңіз, жауын-шашын жауатын болса, қауіп әлі де бар ма? Жауын-шашын ол енді ондай күрт жауын болмайтын шығар енді. Ал жалпы қардың, даладағы қардың енді бірен-сараң аудандарда қар далада әлі бар, бір 20-30%-дай қар. Бірақ жалпы бізге ол сырттан келетін, даладан келетін судан біз одан енді ешқандай неміз жоқ, қорқыныш. Бізде мынау су қоймаларынан, бізде енді Ресей шекара жанымызда болғаннан кейін жаңағы Қаратомар қоймаларына сол жақтан келеме деген қауіп бар деп алдында айтқан едік. Бірақ осы күнгі ол жақта да бізде тұрақты 92%-ға түскеннің өзі бізге өзі әжептәуір. Асылбек мырза, дәл қазір шаһарда, яғни Қостанайдың басында шамамен неше үй суға кетті қаланың өзінде? Қостанай енді жалпы жаңа қаланың өзінде 161 үй деп айтты ма, бірақ Қостанайдың өзінде 45 үй, Қарасу ауданы 25 үй, және Қостанай ауданы 91 үй. Бұл жеке массивтер ме, саяжайлар, әлде кәдімгі қаланың ортасына кіретіндей тұрғын үйлер ме? Саяжайлар мен және де жаңағы жеке үйлердің өзі бірге осы. Ал үйлерді, осы су басқан үйлерді, су кеткен үйлер бар. Енді осының шығынын есептеуге арнайы комиссия жұмысына кірісті ма? Әрине, бұл енді міндет түрінде жалпы қазір комиссия, арнайы комиссия мынау оңтүстік жағында қызмет етіп жатыр. Зерттеу енді біздің мемлекет басшымыздың үндеуінде нақты айтылды ғой. Ешбір бір адам сыртта қалмайды, соған енді белсенді қазір оңтүстіктен бастап осыған енді кірісіп, қалада, оңтүстікті және де саяжай маңайындағы үйлердің барлығын әкімшілік жалпы зерттеу және де комиссия құрып, сол жерде енді қанша шығын болды, сондан зерттеп әлгіге дейін жұмыс жалғасуда. Асылбек мырза, жалпы осы төтеншеліктерге, яғни сіздерге, сіздердің әріптестеріңізге, волонтерлардың қол көмегін жоққа шығара алмаймыз. Жалпы жергілікті жастардың көмегі қалай болып жатыр? Қарасы көп пе, әлде жұмыс күші керек пе? ұлттық ұлан жұмылдырылды ғой дегенмен де. Жалп, әрине, бұл енді жасыратын жоқ, бұл елдің уайымы, бұл жаңағы апат бәрімізге ортақ, бұл жерде жұмыла көтерген жүк жеңілдеп, жалпы тек қана біз емес, ел болып, жұрт болып, жаңағы волонтерлар, кез келген волонтерлар барлығы енді бізге хабарласып жатыр, кімге қай жерден ас берейік, тамақ берейік, қандай киім кешек керек, соны белсенді бәрі бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып қызмет етуде, оған ешқандай реніш жоқ. Жақсы, Асылбек мырза, мемлекет басшысы өзі де айтты, бұл апатта ел болып жеңеміз деп. Жалғызға рахмет. Бізбен тікелей байланыста болған Қостанай облысы төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары Асылбек Садуов. Хабарымызды жалғастырсақ. Арқал қаласындағы Екідің және Қызыл Жұлдыз ауылдарынан эвакуацияланған 70-ке жуық бала сабағын үзген жоқ. Олардың біразы демалыс орындарында, енді біразы қаладағы мектепте білім алып жатыр. Бәрі қажетті киім-кешек, оқу құралдарымен қамтамасыз етілген. Төтенше жағдай жарияланған өңірдегі балалардың сабағы жайлы тілшіміз әңгімелейді. 5-ші сынып оқушысы Жасмин Қалымжан үшін 4-90-да басқа мектепте оқу күтпеген жайт екен анық. Қызыл Жұлдыз ауылындағы алаң су өмірін кенеттен келген топан су бір сәтте бұзды. Бірақ Жасминге жаңа орта бір жағынан жаққандай. Қызыл Жұлдыздың балаларымен достасып алдық біз. Кітап, дәптер барлығы берілді. Қайда оқып келеді? Ауылда оқып келе ме, осында оқып келе ме? Осында. Су шайып кеткен Қызыл Жұлдыз елді мекенінің 9 жылдық мектебі қазір жарамсыз күйде. Оны қалпына келтіру мүмкін емес. Білім ордасының ұжымы толық құрамда арқалықтағы нөмірі 5-ші мектепте жұмыс істеп жатыр. Мұғалімдер сол туыс-туғандардың үйлерінде тұрып жатыр. Мектептің оқушылары, жатақханадағы мектеп оқушылары қалалық білім бөлімінен автобус бөлініп мектеп алып келеді, сосын тараған кезде қайтадан сол апарып тастайды. Арқалықтағы нөмірі 5-ші мектеп басшылығының айтуынша, оқу жылы ортасында бала ұстаздар санының ұлғаюы білім беру үрдісіне еш әсер еткен жоқ. Мектебіміз өзі жалпы проектінің мөлшері 456 балаға есептелген, бірақ бізде қазір бірінші сменде оқуға атқан жағдай болғандықтан оқушылар екінші сменге толығымен қамтылды. Жалпы онымен қоса ол кісілердің педагогтары және кіші қызметкерлері барлығы толықтай біздің мектепте жұмыс жасап жатыр. Ешкім жұмыссыз қалған адам жоқ, түгел жұмыспен қамтыдық. Және де бұл енді ойламаған апат болғаннан кейін біздің балаларымыздың көпшілігінің оқу құралдарының бәрі суға кетті. Кітап жетіспей қалды. Сол кезде біз балаларымызға осы өзіміздің мектептердің қабырғасынан және де өзіміздің мынау кітапханадан, оқу қорынан қалған кітаптардың барлығында оқушыларды қамтыдық. Арқалықта су басқан елді мекендерден 37 бала Алматы және Павлодар облыстарының демалыс орындарына аттанды. Ол жақта да оқу сабақтары үзілмейді. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтанберг, Қостанай облысы, 24KZ. Биыл Жезқазғандағы Кеңгір су қоймасына 150 миллион текше метрден астам су келеді. Ұлытаудың басындағы қар ерігенше әлі бірталай су келеді деп отыр мамандар. Сондықтан көлге толған судың артығын сыртқа ағызып жатыр. Ол үшін платинадағы бір шандор күндіз-түні ашық тұр. 7 жыл бойы жөнді су келмей, көңілі алаң болған қоғам белсенділеріне осы әрекет жақпай қалған. Көлдегі шандор жабылмай қалып деген қауесет ғаламторда желдей есті. Мәселенің ақ-қарасын ажырату мақсатында жауапты мамандарға сұрау салған едік. Өңірдегі тілшіміз жалғасын. Кеңгір су қоймасы 1952 жылы пайдалануға берілген. Қар суымен толығат, сыйымдылығы 319 миллион текше метр болатын сан облыстағы 3 қаланың екеуін тіршілік нәрмен қамтамасыз етіп отыр. Өңірдегі алпауыт өндіріс орындарда шаруашылық суын осы жерден алады. Сондықтан болар көпшіліктің су қоймасының жағдайына алаңдауы орында. Себебі нысан 1966 жылдан бері күрделі жөндеу көрмеген. Жалпы айтқанда бір іріп-шіріп біткен болмаса да, бірақ тоза бастаған көрініп тұр, шыны керек. Тростар бар, темірлер бар шамалы. Енді бұл өте стратегиялық объект нысан болғандықтан бұл жерде ол жердің бәрі жөнделу керек деп ойлаймын. Көктемгі тасқын басталғалы қоймаға 363 миллион текше метр су жиналды. Кемеріне келген соң артылған 267 миллион текше метр су сыртқа жіберілді. Көптен бері мұндай көлемде су болмап еді. 7 шандоров, сейчас у нас один открытый стоит. Жалпы саны 7 шандор бар. Соның бүгінде біреуі ашық, қалғаны жабық тұр. Қаракеңгір мен Сарыкеңгір өзендерінен келетін судың қарқыны қайтқан соң соңғы шандорды да жабамыз. соңғы шандор әзір жабылмайтын секілді. Себебі мамандар жасанды көлге әлде 30 миллион текше метрге жуық су келетінін айтады. Гидротехникалық қондырғылар қалып жағдайда жұмыс істеп тұр. Оған өз көзімізбен куә болдық. Дегенмен жөндеуді қажет ететін тұстары да бар. Ешқандай алаңдауға жабылмай қалды, ашылып қалды, су кетіп қалады, су кемей қалады деген ондайға ешқандай алаңдаушылық жоқ, ондай қауіп жоқ. Жағдайы енді орташадан жақсы деп айтуға болады. Енді бұны ауыстыратынымыз үстіндегі жаңағы тельферлар, соларды ремонт керек болып тұр. Жасанды көлдің арнасы иесіз, ал гидротехникалық құрылғылар жер қойнауын пайдаланушы компанияның басқаруында. Ол компания жылына бір рет тек жеңіл-желпі жөндеу жасап тұратын көрінеді. Сондықтан стратегиялық нысанды мемлекет меншігіне қайтару жұмыстары жүріп жатыр. Елдос Кәкенов, Нұрбол Ұздықбаев, Нұрдаулет Амакешев, 24KZ, Жезқазған. Басты ақпарат қарнада 24KZ таңы біз жалғастырамыз. Солтүстік Қазақстан облысында тасыған су бірқатар елді мекендерге жолды бөгеді, өңірлердегі жолдардың жағдайы туралы. Қазавтожол компаниясының ресми өкілі Сәкен Ділдахмет айтып береді. Армысыз, студиямызға қош келдіңіз. Жолдардағы жағдай жайында айтып берсеңіз. Қайырлы күн. Бүгінгі күні сағат 9-дағы жағдай бойынша келетін болсақ, елімізде 4 облыста, яғни Ақмола, Солтүстік Қазақстан, Атырау, Қостанай облысында 8 жол жүру учаскесінде су алу фактісі тіркелді. Оның жалпы ұзындығы 3-6 шақырымды құрайды. Ал еліміздің 6 облысында Ақмола, Атырау, Ақтөбе, Қостанай, Маңғыстау, Солтүстік Қазақстан облыстарының 14 автомобиль жолдарында бүгінгі күні жол қозғалысына шектеу қойылды. Яғни бұның басты себебі еріген қар суының салдарынан көп жолдарды енді жабылды ғой бізде қазір. Сондықтан қазір шектеу қойылып отыр. Енді оған қарамастан да Қазавтожол мекемесінің мамандары барынша суды алдын алу бойынша қай жерде жолдарды су алып жатыр, солардың бөгендер қойып, инертті материалдарды қойып, қайта ішкі және сыртқы қозғалыстарды қалыпқа келтіруде. Бүгін күні біз атап өткіміз келеді. Атырау облысында орын алған өте үлкен төтенше жағдайға қатысты Қазавтожол мекемесі қазір 117 техниканы жіберді. Бұл өте үлкен арнайы техникалар, сонағы экскаваторы бар, тралы бар, грейдері бар. Олар бүгін күні Атырау облысына қауіптеніп тұрған жағдайда жұмыс атқаруда. Бұдан бөлек қосымша тағы да 66 техниканы жұмылдырып жатырмыз. Жалпы енді 200-ге жуық техника осы батыс өңірге барып, осы бізде су тасқынына қатысты түгелімен жұмыс атқаратын болады. Жақсы. 6 аймақта қазір жолдар жабылды, тағысын басқа осы жолға қатысты жағдайлар болып жатыр. Бірақ дегенмен нақты қай өңірде қазір жағдай күрделі болып тұр? Ең күрделі жағдай енді өздеріңіз білесіздер, бұл Батыс Қазақстан, Атырау облысы. Қазір енді қардың тез еруі, бұл Шығыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан, Қостанай облысында өте үлкен қауіпті аймақта. Бүгін күні біз Қазавтожол мекемесі түгелімен су алу маусымына дайын. Қажетті инертті материалдармен, жаңағы қапқа салынған құмдар бар, бізде жол белгілеушілер бар, солардың бәрін дайындап, әзірлеп, қай жерде су алып жатыр, сол жерге де төсеп жатырмыз. Яғни бүгін күні осы аймақтарда біз барынша бақылауды күшейттік. Әзір өзен көлдерде тәулік бойы бақылауға алынды. Кейбір көпірлер бар, мысалға судың деңгейін біз бақылап отырамыз, қанша метрге өсті. Міне осындай бүгін күні шараларда біз алдын алып жатырмыз. Енді еліміздегі ең күрделі жағдай батыста деп отырсыз. Қанша километр жол бүлінгені қазір нақтыланды ма, және оны қалпына келтіру жұмыстары қашан басталады? Енді бірінші кезекте бүгін күні бүлінген жолдар, бүлінген көпірлерді біз қайта тез қалпына келтіріп жатырмыз. Өздеріңіз білесіздер, Ақтөбе облысында Ырғыз өзені арқылы өтетін көпір осыдан 1,5 апта бұрын су шайып кетіп, оны бір тәулік ішінде қалыпқа келтірдік. Бұдан бөлек Солтүстік Қазақстан, Павлодар облысында өте үлкен тас жолды өзіміз қолдан бұзып, яғни судың арнасын елді мекенге өткізбес үшін басқа бағытқа бұрдық та, сол жолдарды қалыпқа келтірдік, қазір қозғалыс жүріп жатыр. Енді бүгінгі күні нақты қанша жол бұзылды, жолға қаншалықты шығын келді. Бұл яғни осы қазір тасқын су маусымы қалай аяқталады, сол кезде біз анықтап шығарып хабарлайтын болармыз. Әзірше енді барлығы бізде енді мынау жол шайып кеткен өзінде де оны қалыпқа келтіреміз, бірақ толық қалыпқа келмейді ғой жаңағы. Сондықтан асфальт төсеуі кейін қайтып жаңағы толықтай жүргізу үшін ол белгілі бір уақыт керек. Одан кейін күннің жылынуы, жердің кебуі қажет болады. Жалпы дәл қазіргі таңда, мәселен өзім білетін, Ақтөбе облысы Ойыл ауданында қираған көпір бар, жол бар, басқасы жөнделіп жатыр. Енді Қазақта жол ертең тағы да жөндеу жұмыстарын жүргіземі? Себебі бұл сіздердің жасап жатқандарыңыз қазір уақытша деп санау бола ма, әлде бұл бір жола нақтылап істеп жатыр ма? Сұрағыңыз түсінікті. Енді қазіргі таңда бірінші кезекте мынау шайып кеткен жолдарды қалыпқа келтіреді, келтіру жұмыстары жүргізіп жатыр. Енді барлық болғаннан кейін ол жол толықтай жөндеуден өту керек қой. Сондықтан ол жұмыстарды өтеді. Енді Қазавтожол мекемесі бізде мынау республикалық және халықаралық жолдарға қатысты жауап береді. Мынау аудандағы, облыстағы, оған өзі жергілікті мемлекеттік органдар жауапты. Сондықтан бүгінгі күні осы су салдарынан зардап шеккен жолдар әрине қайта жөндеуден өтіп, қайта жаңартылып, ол қалыпқа келетін болады. Жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, біз тек қана республикалық маңызды автожолдарға жауап береміз деп, бірақ аймақпен қазір байланыс үзілмеу үшін сіз әкімдіктермен, жергілікті олар сіздерден көмек сұраған жоқ па, осы елді мекенмен қатынасты үзбеу үшін, автожолдарды тезірек қалпына келтіру үшін? Әрине, Қазавтожол мекемесіне тиесілі облыстық филиалдары бар, бұдан бөлек Қазавтожол сервис мекемелері бар, олардан аудандық облыстық жолдарды бақылау жүргізеді, жаңағы керек кезде жаңағы көмектерін береді. Бүгін күні мынау елімізде осындай жағдай орын алғаннан кейін барлығымыз жұмылып осы жұмыстарды бірге атқарудамыз. Мынау кеше Қостанай облыстарында Қазавтожол мекемесінің мамандары жергілікті халықпен шығып құм жинап тобылдың бойын кәдімгідей алдын алып жатыр судан. Яғни барлығымызға енді бұл сынақ ортақ болғаннан кейін жұмыс атқарылуда. Жалпы техникада, адам күшіде сіздерде қазір жеткілікті деп айтамыз? Енді барынша біз мүмкіндігінше жеткізіп жатырмыз. Енді сондықтан да техника енді толыққанды өзіңіз біле жете бермейді. Неге десең, су алып жатқан аймақтар бар. Кейбір бізде учаскелерде бүгінгі жол салыну жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бірақ соған қарамастан да мынау учаскелерді салып жатқан мердігер компанияларда да оларды өздері де атсалысып жаңағы осындай жұмыстарға кірісуде. Сәкен мырза, енді мемлекет басшысы айтты ғой, бұндай алапат тасқын 80 жыл бұрын болған деп. Енді бұл тек қана төтеншеліктерге ғана емес, мысалы Қазавтожол бар, жалпы барлық саланың мамандарына сын болды, тәжірибеде болды. Енді келесі жылы, мәселен, Қазавтожол биыл нені ескеріп жатыр? Келесі жылы осындай жағдай бола қалған жағдайда біз нені, техниканы қалай реттейміз, қол күшін қалай жұмылдырамыз деген сияқты жоспарларыңыз бар ма? Енді бірінші кезекте біз жыл сайын осы су алу қаупі маусымына дайындық жүргіземіз. Қажетті техникамен, жаңағы инертті материалдармен жасақталады. Енді көп нәрсе енді ол жолға қатысты емес, ол көп нәрсені облыс әкімдіктері қаншалықты осы төтенше жағдайды алдын алады. Біз енді жолға жауап бергеннен кейін жолды барынша қорғауға тырысамыз. Кейбір жолдарда мысалға біз мына бір ұңғылы, екі ұңғылы тюбекті нелерді, құбырларды орнатамыз су астынан өтіп кету үшін. Бүгінгі күні де биылда да мысалға осы қателеспесем 100-ге жуық Қазақстан жолдары бойынша осы құбырлар орнатылады. Бұның барлығы әрине мынау су жолды шайып кетпес үшін сол арнасымен кете береді. Енді біз жыл сайын жұмыстарымызды атқарай береміз. Енді барлығы енді тек Қазавтожолға ғана емес, басқа да мекемелерге байланысты ғой. Мысалға, қаншалықты олар дұрыс шешім қабылдайды, гидролог мамандар, мысалға, су шаруашылық мамандары еріген қар суын каналдар мен арналарға бұрып жүретін болса, сәйкесінше жолдардың көбісі аман қалады. Енді біз барынша бүгінгі күні мынау қажетті көпірлерді жөндеуден, жаңа көпірлерді соғу, жолдарға қазір ғана айтып кеткен құбырларды орнату, техникалық тұрғыда қамтамасыз етіліп, осы жұмыстарды атқара беретін боламыз. Енді тек су ғана емес, Қазавтожол қар түсетін маусымдар болады, боран түсетін маусымдар болады. Былтыр білесіздер, жылдың аяғында Ақтөбеде, батыс өңірінде қалай қар алып, қанша жолдар жабылды. Сондықтан табиғи тұрғыда біз жаңағы желіне де суына да жалпы дайынбыз. Барынша осы жолдарды қозғалысты қамтамасыз етіп жатырмыз. енді су тасқыны ғана емес, жалпы көктем келген кезде көп жол бөлінетіні белгілі. Ол да кезек күттірмейтін нәрсе ғой. Әрине. Қазір жалпы үлгересіздер ме сіздер? Су тасқыны болған аймақтарда да мысалы жол шайылып жатыр. Оның үстіне көктемгі жұмыстар бар. Бүгінгі ол көктемгі жаңағы жөндеу жұмыстары қайта жаңарту, бұдан бөлек жолдарды күтіп ұстау бар, жаңағы жол белгілерін сызу, қоқыстарды жинау, төңіректе ол жұмыстар бізде жүргізіліп жатыр. Енді барынша енді көрсетілген жаңағы графикте бар, әрбір жолдың өткізетін өз мерзімі бар. Мысалы, биылғы жылдың аяғына дейін еліміздің кейбір учаскелерінде жол өткізіледі. Ол жерде мердігер компаниялар бар мысалға. Әрине барынша бітіріп жұмысты аяқталады. Енді біз енді жұмыс жүріп жатыр ғой, тоқтамай. Мысалы, күннің жылуына байланысты кейбір өңірлерде де мысалы қазір жол салынып басталып кетті. Мысалы, Қызылорда, Жезқазған бағытында, Алматы облысында, Қарағанды облыстарында мысалы жолдарды салу, қайта жаңарту жұмыстары жүргізілуде. Енді қар суы жауды деп қарап отырмаймыз, ол жұмыстар да жалғаса береді. Жақсы, жауабыңызға рахмет. Студиямызға келіп, біраз мағлұмат бердіңіз. Бізде қонақта болған Қазавтожол компаниясының ресми өкілі Сәкен Тілдахмет. Хабарымызды жалғастырамыз. Тасқын біраз малды ағызып әкетті. Құрығын ұстап қалған жұртқа өтемақы берлер. Бас аман болса, жоқтың орны толар. Бірақ сумен бірге ағып, сай салана толтырып жатқан өлексілер ауру таратпай ма деген қауіп бар енді. Мәселенің аужайын тілшіміз айтсын. Түзде жүрген мал суға кетіп арамғатты. Оның қай тұстан қалқып шығары белгісіз. Енді авада жатқан көп өлексе ауру таратпай ма? Малмен қоса савы суға кеткен қырдағы жұрттың ендігі уайымы осы. Жауапты министрлік мамандарының мәлімдеуінше, Аваз күлесте 6 мыңға жуық тұяқты суға кеткен. Ресми дерек осылай. Енді осылардың ішінде ауру мал да болуы мүмкін. Бір қиыны жер кеппей оба ошағымен кесел түрін тап басып тану мүмкін емес. Мал өлікшілеріне қатысты сынамалар алу қазір кішкене ертерек, өйткені ол қазір малдың барлығы су астында жатыр ғой. Енді ол су қайтып кеткеннен кейін бізде ветеринарлық қызмет жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп, олар өлікшілердің барлығын жаңағы аймақтардан тазартаттағы оның бәрін утилизация жасайды. Қазіргі кезде суда жатқан малдарға сынамалу былай айтқан кезде ғылыми тұрғыда ол мүмкін емес. Осы су кеткенден кейін бұның барлығын жаңағы жүргізілетін болады. Қош, қырылғаны түзде өз аяғымен жайылып жүрген жануар бар ғой. Ал бұрын жұқпалы аурудан өліп, қорымға көмілген мал өлексілер ше. Саймен саваны бойлап аққан ағын су топырағын төңкеріп жер астындағысын бетіне шығарған жоқ па? Бұл да бір қауіп. Жалпы су тасқынына байланысты су басқан аймақтарда Сібір жарасы мен мал қорымдары көмілген. Алайда бұл аумақтарда эпизоотиялық жағдай тұрақты болып отыр. Сібір жарасын көму, жануар өлген жерде көмілген ауру қоздырғышының тарихи ошақтары екенін сіздердің назарларыңызға жеткіземіз. Сібір жарасынан өлгеннен кейін жануар өртеу жолымен жойылады, ал күл бетондалатын саркофаг жасап көміледі. Оның айналасына дезинфекциялық құралдар салынады. Көмілген аумақ оқшауланған, осы уақытқа дейін аурулардың жер бетіне шығуының бірден-бір жағдайы фактілері анықталған жоқ. Әзірше қолдан келер шара халықтың ауыз суын күзету. Көршілес елдегідей ішек дерті дендеп түрлі індет өрбіп кетеме деген күдік бар. Сынама алған мамандар ағайынға келетін қауіп анықталған жоқ дейді. Дей тұрғанмен арқаны кеңге жаюға тағы болмайды. Сондықтан санитарлық талаптарды қатаң сақтануға шақырады. Жауаптылар. Сәуірдің басынан бері 4200-ден астам қазір су сынамалары алынып зерттелді. Олар мына микробиологиялық, санитарлық-химиялық мына көрсеткіштерге бағытталып зерттелді. Енді бүгінгі таңда сол зерттеменің көрсеткіші бойынша су арқылы мына біздің халыққа төндіретін бір инфекциялық аурулар немесе эпидемиологиялық ахуалды қиындататын ешқандай да бір қауіп белгіленген жоқ. Қазір қар суы ауып кеткен мыңнан аса төрттілік өртеліп жойылған. Жауаптылар жыл басында жаппай екпе жүргізіп, жұқпалы аурулардың алдын алдық. Сондықтан өлекседен келетін қауіп жоқ дейді. Біз де соған сенейік. Шерне Жалғасбекұлы, 24KZ. Елде ұлттық гидрологиялық орган құрылады. Бұл туралы су және ирригация министрлігі мәлімдеді. Коммерциялық емес акционерлік қоғамның мақсаты жерасты су ресурстарын басқаруды цифрландыру. Сондай-ақ цифрлық және картографиялық деректер базасы саласында деректер базасын және тұрақты жұмыс істейтін геоақпараттық жүйелерді құруға жауапты болады. Мемлекет басшысы өзінің жолдауында ұлттық гидрогеологиялық қызмет құрудың маңыздылығын атап өтті. Осыған байланысты бүгінгі күні су ресурстары және ирригация министрлігімен сол гидрогеологиялық қызметті құру туралы қаулы жобасы әзірленіп, мемлекеттік органдармен келісуде. Келісу рәсімдері өткен соң ұлттық гидрогеологиялық құрылатын болады. Негіз бұл ешқандай да жаңа орган емес, бұл жай ғана мына су ресурстары және ирригация министрлігінің бағынысты бір мекемесі. Елдегі су тасқыны бұл саладағы біраз мәселені көтерді. Жүйелі жұмыстың арнайы зерттеулердің қажеттігін көрсетті. Ал осының бәрін кім атқаруы тиіс? Маман бар ма? Көктем шыға алқымнан алған су тасқыны жылда бас қатыратын мәселеміз. Тасқын судың бетін қайтарып, салдарын жойғанымызбен себебін анықтап алдын алу маңызды. Алайда мұның бәрін іске асыратын арнайы сала мамандары қанша? Елдегі су мәселесін шешетін гидролог, гидрогеолог сынды мамандарды қалай даярлап жатырмыз? Су мамандарының дайындығы деген тақырыпта бір өзім зерттеу жүргізіп көргенмін. Сонда ең не востребованный мамандық дегенде осы гидромелиорация мамандығы ең қажетсіз мамандық деп атап көрсеткен екен. Сарапшылардың айтуынша, бұл мамандыққа сұраныстың азаюы оқыту кезінде практикалық тәжірибенің жоқтығы мен жергілікті жерде жұмыс бола бермейтіні. Неге қажетсіз болады? Ол шаруашылықтарда себебі жұмыс орны жоқтың қасы, төменгі жаңағы балалар барып жұмыс жасауға болатын аудандық, облыстық көлемде штат өте аз. Ол жерге барған күнде де университет бітіріп барған балаға төленетін жалақы өте төмен. Ауылдық жерге барған жағдайда оның жаңағы ауыл шаруашылық мамандығы ретінде ол мойындалмаған. Қазіргі дайындық тек жаңағы су философиясы деген сияқты бағытта, инженерлік бағытта дайындау жоқтың қасы десек болады. Ғылым және жоғары білім министрлігінің мәліметі бойынша елдегі 9 жоғарғы оқу орны су саласы бойынша мамандар даярлайды. Осы сала бойынша 2023 жылы 241 түлек диплом алып шықса, биыл 276 студент кәсіби маман атанады. Жалпы бізде екі мамандық бойынша даярлаймыз: гидрогеологияны, жерасты суын зерттейтін мамандар және су ресурстары. Су ресурстарында бүгінгі күнде студенттер өте аз. Қазіргі кезде бізде 10 шақты ғана студент білім алуда. Енді бүгінгі қалыптасқан жағдай әрине бұл табиғаттық апат. Бұл жерде тек қана бір гидротехник немесе тек қана бір водный ресурсы маманы бұныменен бұл мәселені шешуге қолынан келмейді. Сол себептен жан-жақты барлық мамандардың қалыптасуы қажет. Су ресурстарын басқару жүйесін дамытудың 2023-2029 жылдарға арналған тұжырымдамасы бекітілген. Соның ішінде су саласын кадрмен қамтамасыз ету мәселесі бар. Мәселен, білім беру бағдарламаларын жаңарту, мемлекеттік білім беру гранттарының санын ұлғайту. Сонымен қатар елде базалық жоғарғы оқу орындарының бірін тек су тақырыбына маманданған университет етіп қалпына келтіру мәселесі қаралып жатыр. Бұл ретте енді осы арнайы су саласы үшін арнайы маман жоғарғы оқу орнын ашу мәселесіне қатысты министрлік өз тарапынан Қазақ гидромелиоративті құрылыс институты құру бойынша тиісті жұмыс жүргізіп жатыр. Бұл бағытта жұмыс жалғасатын болады. Кәсіби құзыреті бар мамандардың жетіспеуі саланың дамуын шектейді. Жыл сайын диплом алып шығатын 200-ден астам кәсіби маман өз саласына қызмет етсе, бүгінде бұл мәселе туындамас бет. Зарина Капмадияр, Қындыбаев, 24KZ. Тасқынның келерін бір жыл бұрын болжауға болады. Бұған жаңа технология көмектеседі дейді шығыс қазақстандық ғалымдар. Олар спутниктік түсірілім, су мен топырақтан алынған сынама негізінде су басу қаупі жоғары жерлердің картасын әзірлеп жатыр. Инженерлер мен гидрологтар жобаны құтқарушылармен бірлесіп жүзеге асырмақ. По этим данным вот как раз они говорили о том, что очень близко вода сейчас будет. Үш саланың мамандары бір мүддеге жұдырықтай жұмылған. Ал техниканың тілін білетіндер су басу қаупі бар барлық жерді картаға түсіруде. Өйткені қазір қол қосырып отыратын уақыт емес. Елдегі және өңірдегі жағдай осыны талап етеді. Соңғы 4 жылда жергілікті ғалымдар тасқын қатерінің 40%-ын дәл болжаған. Толық болжау үшін жер, су мен ауаны зерттеу керек. Техника ғылымдарының докторы Валентина Колпакова бүгінде осы мәселемен шұғылдануда. Сейчас говорят, 80 лет не было. Қазір 80 жыл бойы тасқын болған жоқ деп жатырмыз, бірақ нақты жылы айтылмайды. Бізге нақты қай жылы болғаны керек, қай жылы қандай мөлшерде қар жауып тоңғатқанына дейін назарда ұстағанымыз абзал. Мамандардың айтуынша, Шығыс Қазақстанда 1956 жылы дәл биылғыдай қыс болған. Мұндай қыс алдағы жылдары да болуы мүмкін. Қамсыз отыруға болмайды. Бағдарламашы Руслан Четтікбаев осының бәрін ескеріп, тасқынды алдын ала болжайтын онлайн карта әзірлеуде. Бұл бағдарламаға кем дегенде 50 жылдың дерегін сақтау керек, сонда су басқан аумақ пен тасқын деңгейін дәл болжауға болады. Бағдарламаның мүмкіндігін молайту үшін жасанды интеллектіні қолдануды жоспарлап отырмыз. Осы модельді көрдік, қосатын нәрселер бар. Біз ауызша айтып кеттім, қандай бізге ақпараттар, қандай бізге цифрадар керек. Ол жерде бізге алдын ала бізге судың көтерілу деңгейінің қандай уақытта тұрғындылық ауданына жететін уақытты бізге өте маңызды. Әзірге өңірде жаңа технологиялардың көмегінсіз 6 су басу қаупі бар аудан анықталған. Төтенше жағдай мамандары мен әскерилер қазір таулы аймақты назарда ұстап отыр. Су нысандары күнделікті бақылауға алынған. Азамат Қасым, Вячеслав Ветлугин, Дмитрий Пыхтин, 24KZ, Өскемен. Шетел жаңалықтармен жалғастырсақ, Ресейдің Қорған облысында тасқынға қатысты ахуал ушығып барады. Мамандар 11-14 сәуір аралығында көп көлемде су келетінін ескертеді. Су Қорған қаласының орталық аудандарына дейін жетуі мүмкін. Орынбор қаласының билігі де тұрғындарды үлкен сынақ күтіп тұрғанын айтады. Көршелдегі жағдай жайлы тілшіміз жалғастырсын. Орынбор қаласындағы жағдайы күрделі. Мамандар Жайық өзенінің деңгейі 930 сантиметрден асса, жаңа аудандарды су басатынын ескерткен. Үйді аралап эвакуация туралы ескертіп жатырмыз. Тұрғындар бағалы заттарымен құжаттарын алып бірден қауіпсіз жерге көшу керек. Жұрт 112 нөміріне хабарласса, құтқарушылар бірден көмекке келеді. Билік облыстағы екінші ірі қала Орстегі жағдай тұрақтала бастағанын айтады. Қазіргі уақытта Орск қаласындағы кейбір өңірлерде судың деңгейі төмендей бастағанын көріп отырмыз. Мысалы, біз тұрған Гагарин көшесі бертінге дейін қауіпті аймақ қатарында болған. Қазір су азайған байқауға болады. Билік су қайтқаннан кейін ғана келтірілген шығын көлемін анықтауға болатынын айтады. Әзірге 6600 үйге су кіргені белгілі. Тұрғындар әлеуметтік желіде бүлінген мүлкінің бейнежазбаларымен бөлісуде. Қазір Қорған облысында да жағдай күрделі. Мұнда 62 елді мекенді су басуы мүмкін. Тобыл өзенінің деңгейі 11 метрден асса, су Қорған қаласының орталық аудандарына дейін жетеді дейді мамандар. И сейчас ваша помощь нам очень нужна. Бізге көмек керек. Су, дәрі-дәрмек, көрпе, жастық секілді заттар қажет. Оларды уақытша орталықтарға әкеле берсеңіздер болады. Сондай-ақ мамандарға көбірек қап, күрек, қолғап керек. Бұдан бөлек эвакуациялауға жәрдемдесетін еріктілердің де көмегі артық болмайды. Билік әсіресе 11 мен 14 сәуір аралығында Қорған облысы тұрғындарын үлкен сынақ күтіп тұрғанын ескертеді. Себебі бұл күндері көп көлемде су келеді деп күтілуде. Жұлдыз Атагелдиева, Ислам Махамбет, 24KZ. Қытайдың бірнеше провинциясын су басты. Әсіресе елдің шығысындағы Цянси аймағында жағдай қиын. Төпелеп жауған жаңбырдан Наньфэнь округіндегі егіс алқаптарын су шайып кетті. Өзендер тасып, көліктер тоқтады. Жұрт үйлерін тастап қауіпсіз жерге эвакуацияланды. Бірқатар елді мекен мен Фочжоу қаласын су басып, жүздеген адам оқшауланып қалған. Құтқарушылар қала тұрғындарын қайықпен қатынап құтқарып жатыр. Ал таулы жерлерде сел жүріп, кей жолдар жабылған. Тағы бірнеше провинцияда бұршақ аралас жаңбыр жауып, қауіптің қызғылт сары деңгейі жарияланды. Францияның солтүстік батысында дүлей дауыл соқты. Салдарынан Сен-Маало қаласында бөгет бұзылып, қаланы су шайып кетті. Дауылды толқынның биіктігі 5 метрге дейін жеткен. Ал солтүстіктегі Нормандия аймағында қолайсыз ауа райының кесірінен көлік қатынасы қиындаған. Бұған дейін метеорологтар ауа райына байланысты ескерту жариялаған. Соған байланысты елдің кей өңірлерінде билік қауіптің қызғылт сары деңгейін енгізді. Италияның солтүстігінде Сувиана су электр станциясында жарылыс болып, 3 адам мерт болды. Тағы 5 кісі жарақат алған, 4 адам із-түзсіз кетті. Бұл туралы жергілікті өрт сөндіру қызметі хабарлады. Жарылыс салдарынан станция қызметіне қатты зақым келген. Салдарынан жақын маңдағы бірнеше аймақты су басып қалды. Тұрғындар жарықсыз отыр, әзірге су электр станциясына не себепті қауышқаны белгісіз. Қазір оқиға орнында іздеу-құтқару бригадасы жұмыс істеп жатыр. Австриядағы мұздықтар 45 жыл ішінде еріп жойылып кетуі бек мүмкін. Елдегі Альпі клубы ғалымдар осылай деп болжам жасап, дабыл қағып жатыр. Тіпті ғасыр соңына дейін әлемдегі мұздықтардың тең жартысының еріп кету қаупі бар дейді зерттеушілер. Австриядағы мұздықтар өте тез еріп жатыр. Мысалы, кейінгі 2 жылда Альпідегі Гепашфернер мұздығының едәуір бөлігі еріп, жер көрініп қалған. Тироль мұздығы 127 метрге, ал Пастерце мұздығы 203 метрге төмендеп кетті. Қысқа мерзім ішінде дәл осындай күйге түскен мұзды алқаптардың саны 100-ге жуықтайды. Ғалымдар бұл үрдіс жалғаса берсе, Австрия 45 жылда бүкіл мұздығынан айырылады деп ескертеді. Шұғыл шаралар қабылданбаса, Австрия мұздықтарын құтқару мүмкін болмайды. Бұл үшін олардың биік бөліктеріне қазірден бастап қардың мол қорын жинай беру керек. Ол тоңдардың еруін бәсеңдетіп, жағдайды тұрақтандыруға септігін тигізу ықтимал. Австриялық ғалымдар мұздықтардың еруі климаттың антропогендік өзгеруінің айқын белгісі дейді. Америкалық мамандарда кейінгі бір жылда атмосфераға көмірқышқыл газы, метан және азотты отығының рекордтық көлемде таралғанын анықтады. Ал жаһандық жылыну осы зиянды қалдықтар ауаның жоғары қабатында көп мөлшерде жиналып, жердің табиғи салқындау жолына кедері келтіруден туындап отыр дейді ғалымдар. Парниктік газдардың көптеп таралуы келешекте жердегі ауа температурасын көтеріп, мұхиттардың суын жылытып, мұздықтардың еріп кетуіне әкелуі мүмкін. Былтыр осы құбылыстар қарқын алғаны қатты байқалды. Жалпы қазір әлемде 200 мыңға жуық мұздық бар. Жаһандық жылынудан оның 68%-ы ғасыр соңына дейін еріп кетуі мүмкін. Егер ауа температурасы қалыпты жағдайдан 3 градусқа дейін көтерілсе, жер шарымыздағы мұздықтардың 80%-ы жойылады. Салдарынан теңіздер көтеріліп, әлемдегі көп аймақ су астында қалады дейді мамандар. Дәурен Ақашылы, Жана Құсайынова, 24KZ. Аргентинада климаттың өзгеруінен ДНГ безгек өршіп тұр. Жыл басынан елде 180 мың тұрғын дертке шалдығып, аурудан 129 науқас көз жұмған. Сарапшылардың айтуынша, бұған жаһандық жылынудан көктем мезгілінің әдеттегіден ыстық болуы себеп. Салдарынан безгекті тарататын масалар көбейіп, індеттің өршуіне әкелген. Панамерикалық денсаулық сақтау ұйымы да биыл аймақтардағы өзге елдерде де осындай жағдай қалыптасып, ДНГ жиі тіркеліп жатыр дейді. ЮНЕСКО 2030 жылы әлемде 1 миллиард 300 миллион жас өмір сүретінін болжайды. Оның 90%-ы дамушы елдердің өкілі екен. Я мамандар жастардың елдің дамуына да, кергетуіне де ықпал етуі мүмкін екенін айтады. Сол себепті жастармен жұмыс істеудің ортақ стандартын түзу өте маңызды. Бұл мәселе біздің елде қалай көрініс тапқан. Экономикалық солышымыз, әріптесіміз Мерей Мұратханқызы сабақтайды. Рахмет әріптестер, қайырлы таң. Менің айтарым көп, армысыздар. Жаңа буынның мүдделері мен дағдылары қазіргі еңбек нарығында айтарлықтай трендке әсер етері сөзсіз. Brief Research Group зерттеуіне сүйенсек, жастарын қарым-қатынастың дәстүрлі түрінен алшақтап, шығармашылық бағыттағы мамандықтарды жиі таңдайтын болған. Экономикалық зерттеулер институтының сарапшылары еңбек нарығында 3 негізгі категория барын айтады. Аға буын, белсенді жұмыс күші және жаңа жұмыс күші. Соңғысына 1997 жылдан 2012 жылға дейін туған адамдар, яғни Z буыны кіреді. Оларда онлайн оқытуға деген ұмтылыс көп және икемді жеке кесте бойынша жұмысымен ерекшеленеді. Платформалық жұмыспен қамту, қашықтан еңбек ету және фрилансты енгізгенде қосылар. Тұрақты даму мақсаттар жөніндегі хатшылық директоры Бақыт Күлхамбар мұндай ахуалдың тәуекелі де барын айтады. Жастардың бір бөлігінің өнімді еңбекке тартылмауы олардың сатып алу қабілетін төмендетеді. Бюджетке салық түспегенімен әлеуметтік міндеттеме түріндегі салмақ көбейе түседі. Сол себепті сарапшы жастармен жұмыс істеудің стандарттарын әзірлеуді ұсынып отыр. Бұл стандарттар жастармен жұмыс сапасын арттырудың маңызды құралы болады. Сол арқылы жас қызметкерлердің кәсіби мәртебесін таны аламыз. Қоғам алдында жастармен жұмыстың маңыздылығын арттырамыз. Жас буын азаматтық істерде белсенділік танытып жүр. Қазақстан жастары 2024 ұлттық баяндамасын әзірлеушілер волонтерлік қозғалыс 1,5 есе артқанын айтады. Сарапшылар үш әлеуметтік тақырыпта зерттеу жұмыстарын жалғастыра бермек, әсіресе құндылықтарға басымдық беріледі, құжат күзге таман дайын болады. Осы ретте айта кетейін, су тасқынымен күресіп жатқан аймақтарда 25 000 волонтер жүр. Олар гуманитарлық көмекті жинауға, бөгеттерді төсеуге және азаматтарды қауіпсіз жерге көшіруге жәрдемдесіп жатыр. Осындай волонтерлардың қатарынан көрінгіңіз келсе, ұлттық желіге хабарласу керек 8-708-706-42-42 нөміріне немесе өңірлік кол орталықтарына қоңырау шалыңыз. Как показало наше исследование, ничего удивительного нету. Біздің зерттеуіміз көрсеткендей, білім беру сапасы, баспана және еңбекпен қамту жастарды толғандыратын басты мәселе. Бұл жерде өңір жас аралығы деп бөлуге де болмайды. Саунамаға қатысқандардың бәрі осыны айтты. Нашақорлық және лудомания мәселесі де өзекті. Жастардың ойынша мұның бәрін шешу үшін кешенді жұмыс керек. Нарық пен экономиканы әзірлеу тетіктері адами капиталға негізделуі керек. Себебі X немесе Y орта және аға буындарына қолайлы болған экономикалық жүйе Z және альфа жастар мен жасөспірімдерге сәйкес келмейді. Әлеуметтанушы Айгүл Садуақасова осындай пікірде. Сарапшы әлсіз экономикалық ортада демографиялық тұрғыдан балалар мен жастар үлесінің көп болуы, әлеуметтік шиеленісті күшейте түсуі мүмкін дейді. Қоғамдағы бұл үдеріс адами капитал саласының төмендегенін білдіреді. Оны демографиялық тұрғыдан қарқынды дамып келе жатқан өңірлерден айқын байқауға болады. Әріптестер? Мерей, жалпы не жұмыс істемейтін, не оқымайтын, басқа ешқандай салада қатыспайтын жастарды, не санатындағы жастарды дейді екен, жалпы олардың еліміздегі үлесі қандай қазір? Иә, Марал, осындай ниет санатындағы жастардың үлесі былтыр 7% асып кеткен екен. Бұл көрсеткішке жастардың жасын 35-ке дейін ұзартуда ықпал етті. Қазіргі таңда 380 000 жас еш жерде жұмыс істемейді, білімде алып жатқан жоқ. Бірақ мемлекетте олардың әрқайсысына көңіл бөлінеді. Мысалы, жақында жас проектісінде гранттық жобалар бастау алды. Бұл олардың өз кәсібін бастап қатарға қосылуына мүмкіндік беретін шаралардың бірі. Жаңа тағда айтып өттіңіз, Мерей, Z буыны деп. Олар шығармашылыққа бейімделеді екен, жалпы жеңіл-желпі салаларды таңдайды екен. Қалай ойлайсыз, болашақта бұл үлкен проблемаға айналмай ма? Өйткені, мысалы, медицина болсын, ғарыш болсын, техникалық мамандықтар болсын, оның барлығы бір үлкен зейінді талап етеді. Ал қазіргі жастар TikTok-тағы 15 секундтық видеоға үйреніп қалған. Қалай ойлайсыз? Болашақта бұл қиындық тудырмай ма? Иә, өте өзекті мәселені көтеріп отырсыз. Осы Z жастары болуы мүмкін. Қазіргі таңда байқайсыздар ғой. Мобилограф, SMM сияқты мамандықтарға көңіл көп бөлініп кетті. Тіпті жарнамасы да жер жарап жатқаны бұған ықпал еткен сияқты. Сондықтан да әрине бұл мемлекет тұрғысынан жалпы әлемдік деңгейде көтеретін мәселе. Сондықтан да ойлаймын, құзырлы мамандар бұған мән береді деп. Өйткені расында да ертең білікті дәрігерлер, білікті ұстаздардың өзі тапшы болса, бұл қиындық тудыруы мүмкін. Ақпаратыңызға рахмет, Мерей. Ал біз хабарымыздарға қарай жалғастырсақ. Семейде биыл 40 көше жаңа кейіпке енеді. Оның жартысы бұрын соңды жөндеу көрмеген. Жоспар бойынша 36 шақырым жолға асфальт төселеді, құрылыс жұмыстарына бюджеттен 3,5 миллиард теңге бөлінеді. Бұдан бөлек бірнеше көпқабатты үйдің ауласы тағы да асфальтталады. Бұның ішінде жартысы жаңағы асфальтталмаған жаңа көшелер бар, жартысы асфальт төзімі тозып, асфальты бар, бірақ уже тозған. Соларды қайтадан ауыстыру. Шамамен бір 50 аулаға жасаймыз ба деген ой бар. 40-50. Өйткені енді әр ауланың көлемі әртүрлі. соған байланысты. Берлинде жүгіруден 43-ші жартылай марафон өтті. Дәстүрлі додаға биыл 39.000-нан аса адам келген. Солардың бірі Тәкежан Талғар. Отандасымыз өзгеде жел аяқтармен бірге жарыс жолына шығып, бақсынады. Толығырақ тілшіміздер қатады. Берлиндегі жартылай марафон бүгінде әлемдегі ең ірі бұқаралық жарыстардың бірі. Жыл сайын шартараптың түкпір-түкпірінен оған мыңдаған адам қатысады. Биыл да солай. Сайысқа 39.000 марафоншы келген. Олардың арасында отандасымыз Тәкежан Талғар да бар. Германия астанасындағы жартылай марафонға екінші рет қатысқан ол былтырғы көрсеткішін биыл 20 секундқа жақсартқанын айтады. Өте жақсы өтті. Берлиннің халқы сондай мейірімді қонақ жай халық, жол бойында айғайлап бізге жігер берді. Сосын әлемнің түкпір-түкпірінен келген спортшылармен бірге жүгіру, ол адамға ерекше көңіл күй сыйлайды. Күн біраз ыстық болғаны болмаса, барлығы ойдағыдай. 1 сағат 16 минутта жүгіріп өттім. Бұл жарысқа негізі 12 апта дайындалдым. Негізі 3 аптадан кейін Хамбург қаласында марафонда жүгіремін. Ал бұл Берлиндегі бұл жарыс болса, оған өте жақсы дайындық болды деп ойлаймын. Тәкежан Талғар қазір Дрезден қаласында өмір сүреді. Спорттың осы түрмен айналысып жүргеніне бірнеше жыл болған. Жүгіру сүйікті хоббиім дейді. Жаттығуға аптасына 6 күн арнайды екен. Ендігі мақсаты бір айдан кейін Гамбургте өтетін марафонда 42 шақырымды жүгіріп өту. Кейін басқа да жарыстарға қатыспақ жоспары бар. Жоспарларым өте көп. Осы Гамбург қаласынан кейін қыркүйек айында Берлинде және де марафонда жүгіру жоспарым бар. Өте керемет. Сосын және Франкфурт қаласында қазағымыздың жастары жүгіру спортына көбірек, жүгіру спортымен көбірек айналысса деген үмітім бар. Жүгіру спорты ол табандылықтыға жетеді, көбірек жаттығудыға жетеді. Биыл Берлиндегі жартылай марафонды кениялық желаяқ Даниэль Эбеньо жеңді. Ол мәре сызығын 59 минут 30 секундта кесіп өтті. Ал әйелдер арасында Эфиопиядан келген Текле Муллат топ жарды. Ол 21 шақырымды 2 сағат 11 минут 53 секундта жүгіріп өтті. Гүлзия Нақыпқызы, Ғани Мұқашұлы, Шолпан Айманбаева, Германия. Қадірлі көрермен, біздің әзірге айтарымыз осы, сіздермен қоштасамыз. Оразайт құтты болсын. Баста ақпараттық арнада амандықпен жүздескенше.